саламатсыздар ма құрметті студенттер, бүгінгі біздің тақырыбымыз зноун. Зноун ол зат есім, біздің қазақ тіліндегідей. Зат есімдер екіге бөлінеді: countable, uncountable, яғни саналатын және саналмайтын. Бұл қазақ тілінде ереже бойынша деректі, дерексіз деген сияқты. Countable бұл саналатын: one dog, two chairs, three cats. Қараңыздар, екі деген саннан бастап S жалғауы жалғанған, яғни көптік жалғауы. Қараңыздар, one dog, бір ит, two chairs, екі орындықтар. Біз қазақ тілінде екі орындық деп айта саламыз ғой, екі екен білеміз, ал оларды уже S жалғауы жалғанады. Яғни two chairs, three cats, үш мысықтар деген сияқты. I have one dog, менде бір ит бар. I have two cats. Көрдік па? Келесі uncountable бұл саналмайтын, яғни дерексіз зат есімдер. Бұл жерде sugar, water, music, яғни қан, су, музыка деген сөздер жатады. Яғни біреуі сұйық, санауға келмейтін, сондай дүниелер. I like sugar, мен шекерді жақсы көремін. I like music, мен музыканы ұнатамын. Яғни біз көзбен көре алмаймыз, қолмен ұстай алмайтын заттарда осыған кіреді. Енді қараңыздар, саналмайтын зат есімдерге нелер кіреді? Ең бірінші сұйық заттар: milk, tea, coffee, water. Бұл сөздер, қараңыздар, сұйық заттар. Және сіз айтуыңыз мүмкін, неге біз 1 литр сүт деп айталамыз ғой деп. Жоқ, олай айтатын болсақ, тек бір ыдыстың ішінде тұру керек. Яғни 1 литр қораптағы сүт, 1 қорап шай, немесе 1 шыны кофе, 1 бөтелке су деген сияқты. Келесі газ тектес: air, fog, smoke, яғни түтіндер. Оларды біз санай алмаймыз. Олардың көлемі әртүрлі. Ары қарай өздігінен бөлшектенбейтін кесектер: gold, wolf деген сияқты. Төртінші кішкентай бөлшектер: sand, ice, sugar деген сияқты. Майда-майда олар. Ары қарай абстракты ойлар немесе ұғымдар, яғни knowledge деген сияқты, love, mind, happiness. Ары қарай ғылыми зерттеулер, ғылымның аттары саналмайды бізде. 2 математика, 3 математика деп айта алмаймыз ғой. Сосын 7 белсенді іс қимылдар, яғни swimming, dancing. Бұндай әрекеттер, билеу, суға жүзу деген нәрселер, олар бізде тоже кірмейді. Санауға келмейді: news, money, яғни жаңалықтар, тиындар, шаш, үй тапсырмасы деген сияқты, олар бізде санауға келмейтін зат есімдердің түрі. Алдағы уақытта біз практикалық бөлімде тағы да зат есімнің түрлері бар, солармен танысатын боламыз.